Әкем менің болашақ әкеммен анасым. Мен сіздердің махаббатыңыздан жаралған кішкентай бақытпын. Бірақ та кішкентай болсам да, үлкен қуаныш сыйлайтыныма сенімдімін. Қазір анамдың құрсағында жатып, әр дауысты көңіл күйді, мейірім мен махаббатты сезе аламын. Әкем нағыз ер азамат болса да, жүрегінің өте жұмсақ екенін біліп қойдым. Ол мені алақанымен сипап, кішкентайым деп еркелеткеннен өте бақытты күйге енемін. Ал анаммен күндіз түні сөйлесеміз. Айтпақшы, менің ол немесе қыз екенімді ешкім, тіпті анам да білмейді. Сіздермен тезірек көріскім келіп жүргендіктен қазір құпияны ашам. Бірақ мен дүниеге келгенде бәріміз керемет көңіл күймен ойлаймыз деп уәде беріңіздер. Уәде ме? Сарайды сендім. Сәлеммен болашақ